Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 10 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқта. Маңызды арандатулар, түсінбеушіліктер, өмірлік ұстанымдарды қорғау күні. Сіз бүгін жаңа нәрсе жасамауыңыз керек. Ескі қағаздарды бөлшектеген дұрыс. Жазбаларыңызға жүгініңіз. Мүмкін, қазір олар бұрынғыдан да маңызды болып тұр. Бұл күн даулы мәселелер мен сот істерін шешу үшін қолайсыз. Нәтижесі күтпеген болады. Торпақ. Осы күннен бастап қаржылық шығындарды болдырмау үшін іскерлік белсенділіктің төмендеуі болады. Қаржылық шығындарды болдырмау үшін іскерлік белсенділікті төмендетіңіз. Ұсақ қиындықтар бүгін жұмыста болуы мүмкін. Тағдырды жеңуге тырыспаңыз. Болатын нәрсенің бәрі сізге байланысты емес. Бұл күні табиғатқа жақын болуыңыз керек. Егіздер. Материалдық шығындарды болдырмау үшін іскерлік белсенділікті төмендету керек. Таңертең серіктестермен кішігірім қиындықтар немесе басшылармен келіспеушіліктер болуы мүмкін. Кездесулер, келіссөздер, сапарлар, байланыстар жақсы өтеді. Дегенмен әдеттегіден әлдеқайда көп күш салу керек. Шаян. Ұсақ қиындықтар бүгін жұмыста болуы мүмкін. Сізді мәжбүрлейтін нәрселер аз қызығушылық тудырады. Болып жатқан жағдайға ауыртпалықпен қарамаңыз, өйткені көп нәрсе сізге байланысты емес. Арыстан. Бұл күн даулы мәселелер мен сот істерін шешуге өте қолайлы күн. Жақын адамыңызға шағымдану жанжалға әкелуі мүмкін. Бұл күні өзара түсіністік мүлдем жоқ. Бикеш. Барлығы бүгін сізге қарсы болғандай. Істемеген ісіңіз үшін айып тағылады. Тіпті өзара түсіністік мүлдем жоқ. Әртүрлі даулардың нәтижесі болжанбайтын болады. Сақ болыңыз. Сізге тәуелді адамдар тарапынан алдау мен арамдық алынып тасталмайды. Таразы. Мүмкін, таңертең сіз әртүрлі қызмет салаларында өзіңізді дәлелдей аласыз. Тағдыр сізге қаржылық жағдайыңызды жақсартуға мүмкіндік береді. Түстен кейін жанжалды жағдай өзара түсіністік болмаған жағдайда болуы мүмкін. Сары шаян. Бүгін сіздер үшін сәтті күн, бірақ кешке қарай сіз өзіңізге наразы боласыз. Ауыр ойлардан арылыңыз. Реніш пен ымырасыздықты болдырмауға тырысыңыз. Мерген. Жаңа биіктерді бағындыруға және жаңа аумақтарды зерттеуге деген ұмтылыс сізді абайсыз әрекеттерге итермелеуі мүмкін. Барлық мәселелерді бірден шешуге тырыспаңыз, өмірдің өзі сізге дұрыс жолды айтады. Тау ешкі. Маңызды арандатулар мен қарсыласу күні. Кез келген даудың нәтижесі дау дамайға толы болады. Өйткені бүгінде өзара түсіністік жоқ, сақ болыңыз. Су құйғыш. Барлық шаруаларды бірден шешуге тырыспаңыз. Жиналып басталған істерді нақты нәтижеге жеткізу керек. Сіздің қаржылық жағдайыңыз болашақ жоспарларыңызға және отбасылық жағдайыңызға әсер етеді. Балықтар. Күн өміршеңдіктің төмендеуін, аураның әлсіреуін және сыртқы ортаның жағымсыз әсерінің күшеюін бейнелейді. Кейбір ойсыздықтың арқасында сіз жұмыс ырғағына ене алмайсыз. Бұл күні мәміле жасау, сауда жасау және қарым-қатынасты реттеу үшін сәтсіз. Денсаулығыңызға ерекше назар аударыңыз. 10 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.